Ал Қазақстанда басқасын былай қойып, енді ауыл әкімі де Нұр Отан сияқты мықты партиядан ғана сайланатын болды. Сайлау туралы заңға енгізілетін өзгерту осыған саяды. Нақтырақ айтсақ, әкімдікке үміткер белгілі бір партияның мүшесі болу міндетті. Ал қазіргі таңда 8 миллионнан астам қазақстандық ешқандай саяси ұйымға мүше емес екен. Бұл ел халқының жартысы әкім болу құқынан айырылады деген сөз. Алайда әділет министрі сайлауда билік партиясы ғана емес, басқа да партиялардан үміткер болатындықтан таңдау құқы бұзылмайды деген сыңай танытты. Бір ғана партия болмайды, екі партия болады, үш партия болады. Қай партияларды айтасыз? Енді біздің мәжілісте қандай партиялар көріп отырсыз өзіңіз?